ойынан эгоизм, яғни өз-өзіне деген махаббатты байқасаң, қайтесің, оны басуға тырысасың ба, әлде соны қабылдайсың ба? Сурет үшін айтып жатыр ма? Сурет үшін. Мен өзім байқауым жоқ, бірақ мүмкін сырт көзбен қарағанда мүмкін байқалатын шығар. Эгоизм. Эгоизм көріп тұрмын, иә. Жандос, үлгересің, Ляззат сөйлесе, өтініш. Негізі Жандос эгоист емес. Эгоист емес Жандос. Жоқ, Тиіспеңдер Жандосқа. жалпы деймін, жалпы. Сондай бола ма? Сен байқап жүрсің ба сондай? Екеуі суретке түскенде де кішігірім мысал. Мен өзім естіремін. Ау? Солай болса, даже ойламаймын, сондай болады екен. Жоқ, Жандостың бойынан бұндай қасиетті көрмей тұр ғой. Жалпы, Жандос, Ляззаттың тегі қандай? Тегі? Вишниязова. А? Вишниязова. Әкесінің аты? Ляззат Мақсат қызы, яғни Мақсат ағамыз. Керемет. Ал анасының аты? Бұл енді қиындау болады. Ой, бұл енді анасының аты мамандығын білем, бірақ атын ұмытып қалдым. Міне, біздің балалардың бәрі әуелі ата-анасының жұмыс орнын сұрайтын сияқты атынан көріп. Шыны керек, анасының атын бүгіннен бастап біліп жүрдім. Туған күні қашан? Туған күн білем. 3-ші күні 05-ші ай 92-ші жыл. Неше ағайынды? 2 ағайынды, ағасы бар, туған ағасы үйленген, балашағасы бар. Есімін де шыны керек қазір таңдап отырмын. Бірақ айтқан болатын. Жалпы ұсталды. Кеше ғана осы сұрақты өзі қойған еді. Енді Ляззаттан енді сұрап қинамай-ақ қояйын, өйткені білмейсің, е? Білем. Білесің ба? Ал жайт бастан. Жандостың әкесінің аты? Амангелді. Анасының аты? Мараткүл. А? Мараткүл. Мараткүл. Туған күні? Туған күн білмеймін. Мен туған күн. Дегенменен ұсталды. Сенің? Мен туған күн. Иә. Мен туған күн білесіз бе? Июль. Сегізінші. Жандосты кім біледі? Міне Жандос, көрдің бе? Үндемесе де қыз бәрін еске сақтап отыр. Үлгі алу керек, Әлия. Мен екеулердің махаббаттарын берік, мықты екен байқадым. Қайда десеңіздер, ол квестте. Квестте кім? Ужас бізді таңдап алды. Сосын Ляззат таңдады. Сосын Жандос, Ляска бармайды, Әлия барсын, менен нетіп жатыр. Сосын енді Жандос өзі қорқып жүр ғой квесттен. Сосын Лясканы шақтап, жібермей аға, ол қорқады деп өзі қорқып жүр. Енді екеулеріне бақыт тілеймін енді. Екеулерің күшті жарасасыңдар. Осы жолы той болады, 2018 жылы той болады деп үміттемін. Бақытты болыңдар. Ең бастысы, Әлия түсіндің ғой сені қалай жақсы көретін. Құрбандыққа сені жіберді бірінші. Мәди, атыңды ұмытып қалдың ғой, Мәди. Негізі Жандосқа сұрақ қойын деген бой, қашан бізді Ляззатпен таныстырасың деп сөйтсем, өздері бір-бірімен әлі дұрыс таныс емес екен. Жалпы бұны таныстыра сұрақ, бізбен қашан таныстырасың, Жандос деген? Ал Мадиге сұрақ қойсаңызы, таныстыру болған, бірақ Мади өзі болған жоқ. Өйткені Мади өзі бөлініп, өзінің жаңа сымат келді ғой.